Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Мен Кеңес одағының батыры Манчук Маметова атындағы Ақтөбе жоғары медициналық колледжінің дүниежүзі тарихы пәнінің оқытушысы Мырзагулова Аршагүл Қуандыққызы. Бүгінгі біздің өтетін сабағымыз этникааралық қатынастар мәселелері мен қайшылықтары, этникааралық жанжалдар себебі мен шешу жолдары. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты қазіргі әлемдегі ұлтаралық қатынастардың себеп-салдарларын анықтау. Қазіргі кезеңдегі тарихтан нақты мысалдарды келтіріп, ұлтаралық қатынастардың сипатына баға беру. Бағалау критерийлері ұлтаралық қақтығыс ұғымын түсіндіреді, ұлтаралық қақтығыстардың себеп-салдарын анықтайды, қазіргі кезеңдегі тарихтан нақты мысал келтіріп, ұлтаралық қатынастардың сипатына баға береді. Бүгінгі жаңа тақырымыз бойынша этникааралық қатынастар, полиэтникалық бірнеше ірі және шағын этностар мен этникалық топтар өмір сүретін мемлекетте ұлттар арасында өзара белгілі бір қатынастар орнап дамиды. Полиэтникалық мемлекетте этностар мен этностық топтар арасында қалыптасқан өзара қарым-қатынас этникалық қатынастар деп аталады. Оларға этностардың экономикада, саясатта, әлеуметтік сала мен мәдениеттегі өзара әрекеттері мен түрлі этносқа жататын адамдардың өзара жеке қатынастары да жатады. Өзара қатар өмір сүріп жатқан этностар арасындағы қатынастардың қай тұрғыда қалыптасуына көптеген факторлар ықпал етеді. Біріншіден, бұл тарихи факторлар. Оған жаулап алушылық, еріксіз қосып алу, депортация, геноцид, халықты мәжбүрлі түрде ассимиляцияға ұшырату жатады. Этностың тарихи жадында өткен қайғылы оқиғалары еш ұмытылмайды. Ол тіпті тым ертеде болса да сақталады. Бір этнос басқа этностан зиян шексе, немесе одан құқығы тапталса, онда олардың арасындағы қатынас күрделі жағдайда қалыптасады. Екіншіден, бұл саяси факторлар. Мемлекеттің қайсы бір ұлттарға ұстанған саясаты, мысалы, шағын этностарда дискриминацияға ұшыратуы мүмкін, сондай-ақ бұл факторлар тобына саяси элитаның түрлі этностарға деген ұстанымын да қосуға болады. Үшіншіден, бұл әлеуметтік факторлар. Қоғамда этникалық пен әлеуметтік стратификацияның өзара қалыптасуы. Түрлі этностар мен этникалық топ өкілдерінің әлеуметтік айырмашылықта болуы, әсіресе білім алу мен еңбекке орналасуда этникааралық қатынастарға өз әсерін тигізеді. Төртіншіден, топты мәдени және өркениеттілік факторлары құрайды. Олар қауым немесе түрлі діндер, дәстүрлер, құндылықтар мен этникалық қағидалар және тіл. Айталық, Еуроодақта көптеген полиэтникалық ұлттарды біріктіріп отырған байырғы еуропалық христиандар, бұрындары көптеген еуропалық христиандар мен аралары жақсы болмаса да Азия мен Африкадан келген мұсылман иммигранттарына христиан ретінде өз қарсылығын, наразылығын көрсетеді. Қандай да бір этниаралық қатынастардың қалыптасуына психологиялық және жағдаяттық факторлар ықпал етеді. Онда этностардың дәстүрлі мәдениетіне негізделген стереотиптің маңызы зор. Бұл орайда басқа этностармен өзара қатынасты қалыптастыратын жағымды немесе жағымсыз анықтама орнайды. Этностар немесе этникалық топтар арасында пайда болған келіспеушіліктер этникааралық қайшылықтар деп аталады. Полиэтникалық мемлекеттегі этникааралық қайшылықтардың күрделенуіне екі ағымның қақтығысы негізгі себеп болады. Олардың біріншісі, этностардың өзіндік этномәдени болмыстарын сақтауға тырысуы,
Екіншісі, қазіргі жаһандану жағдайында ортақ құндылықтардың қалыптасып, халықтың болмысынан ажырай бастауы. Этностардың өзара әрекеттесуіне келетін болсақ, олар кең және тар мағынада қолданылады. Этникааралық қатынастардың кең мағынада қолданылуы этностардың саясатқа, экономикаға, мәдениет пен әлеуметтік салаға қатынасы барысында жүзеге асады. Бұл орайда саяси аспекті ерекше маңызды болып саналады. Оған этностың өз тағдырын өзі шешуі, этносқа өзін-өзі реттеу құқығының берілгендігі, оның өзін-өзі басқаруына, автономиялығына немесе өз тілдерінде білім алу, ана тіліндегі бақ секілді қандай да бір мәдени даралануына мүмкіндіктің жасалғандығы жатады. Этникалық қатынастар сөзінің тар мағынада қолданылуы бұл әр түрлі этностардағы адамдар арасындағы жеке қарым-қатынас процесінен туындап, тұрмыста, жұмыста, сабақ кезінде немесе демалыста қалыптасқан қатынастар. Бұл адамдардың күнделікті өмірдегі қатынастары. Ұлттық мәселе дегеніміз, егер қандай да бір мемлекеттердегі этностар мен этникалық топтар арасындағы қатынастарды құқықтық теңсіздік орнаса және этностардың экономикалық саласы мен мәдени дамуында кемшілік орнаса, онда ұлттық мәселе пайда болады. Этникааралық араздық, өзара сенімсіздік, тіпті этностар арасында қақтығыстар орын алады. Ұлттық мәселе мемлекет тарихына және онда қоныстанған этностарға әлеуметтік-экономикалық, демографиялық, саяси және мәдени факторларға, оның ішінде тілге, әдет-ғұрып пен салт-дәстүрге орай туындайды. Ұлттық мәселе кең ауқымды этникааралық жанжалға соқтырмауы үшін мемлекет ұстамды ұлттық саяси саясат жүргізуі тиіс. Ұлттық саясат дегеніміз бұл қоғам өмірінің барлық саласындағы этностар арасындағы қатынастарды реттейтін мемлекеттің саяси қызметінің құрамдас бөлігі. Ұлттық саясаттың мақсаты ұлттық бірлік, этникааралық жақындық және этностардың бірігуі болуы мүмкін. Қоғам мен экономиканың тұрақты жағдайы этностар арасындағы тату көршілікке негізделген ұлттық саясат. Оларды жақындастырып, интеграциялық процестерді кеңейтеді. Саяси ұлттық бағытта түрлі этностардың рухани бейнесін қалыптастырады. Этникааралық интеграцияның үлгісіне мультикультурализм саясаты жатады. Ол соңғы ондаған жылдан бері Канада мен Еуропаның бірқатар мемлекеттерінде жүзеге асып келеді. Бұл елдерге әлемдік отарлау жүйесі құлаған соң Азия мен Африкадан шыққан иммигранттар тасқыны алған болатын. Бұл жекелеген мемлекеттің емес, мәдени-этникалық айырмашылықтағы қазіргі саяси ұлттардың тұтастай әр түрлі мәдениеттерінің сақталуы мен бірлесе дамуына және өзара араласа өркендеуіне негізделген саясат. Алайда қазіргі уақытта мультимәдениелік саясаты жиі сынға ұшырауда. Мұнда иммигранттардың емес, оларды қабылдаушы этностардың мүдделері зиян шегуде. Кейде ұлттық саясат этникалық даралануға, этникалық тазалауды қолдауға, қандай да бір этностың мүддесін қорғауға бағытталуы мүмкін. Мұндай ұлттық саясатты ұлтшылдық бағыт деп сипаттауға болады. Ұлттық саясат жүзеге асу формасы мен әдісіне қарай толерантты немесе репрессиялық деп сипатталады. Еуропалық және канадалық мультимәдениелік толерантты ұлттық саясаттың үлгісі.
Сталин кезеңіндегі халықтардың депортациялануы репрессиялық ұлттық саясаттың үлгісі. Этникааралық жанжалдарға келетін болсақ, олар егер жанжалда түрлі этностар мүдделесі қақтығысса, онда жанжал этникааралық болып аталады. Ұлтаралық жанжалдардың негізі этносаралық өзара байланыс процестерінен туындаған мәселелер мен қарама-қайшылықтар. Ал этносаралық жанжалдың туындауы мен оның өткірлігі негізінен көп ұлтты мемлекеттің құрылымы мен оның ұстанған саясатына байланысты болады. Этникааралық жанжалдардың себептері төмендегідей түрлерге бөлінеді. Аумақтық дау, саяси себептері, экономикалық себептері, әлеуметтік себептері, этномәдени және тілдік мәселелер, этнодемографиялық себептер, конфессионалдық себептер және діни фактор, нәсілдік кемсітушілік, соңғысы тарихи себептер. Этникааралық жанжалдарды шиеленістіретін факторларға әлеуметтік психологиялық фактор, элейтаның мүддесі, инерциялық фактор жатады. Әлеуметтік психологиялық фактор этникалық шиеленіс жалпы психикалық жағдай секілді эмоционалдық әсерге психикалық синдром мен еліктеуге негізделген. Этносаралық шиеленіс көптің жүйкесінің тозуы секілді психологиялық жағдайда сипатталады. Ал элитаның мүддесі жанжалдардың барлығы тұтас этностардың қатысуымен бола бермейді. Келіспеушіліктер мен жанжалдарға бір топ немесе бір бөлік қана себеп болып қалыптасуы мүмкін. Аймақтық, аумақтық даулардың көпшілігі негізінен саяси элита мен үкіметтен қозғалыстардан шығады. Инерциялық фактор этносты жат санаушылықтың дамуы, ксенофобия. Этносаралық жанжалдың формасын анықтаудың ең жеңіл жолы олардың қарулы немесе қарусыз болуы. Жанжалдарды реттеудің әдістері мен мүмкіндіктері көптеген факторларға тәуелді. Олардың қаншалықты таралғандығына, қандай аумақты иеленгені, дауға қандай тұрғындардың қатысқаны, жанжалдың шығу мерзімі мен белсенділігіне байланысты. Жанжалдың белсенді дамуы мынадай көмектер арқылы тоқтауы мүмкін. Жанжалға қатысушы күштердің ыдырауымен, түрлі санкциялар қолданумен, символикалықтан бастап әскериге дейін. Латентті фазаға ауыстыру, яғни тараптарды келісім арқылы қанағаттандыру және талап етілгеннің бір бөлігін болса да қанағаттандыру. Жанжал себебін тауып жою. Ұлтшылдық екіге бөлінеді. Саяси ұлтшылдық, этникалық ұлтшылдық болып. Саяси ұлтшылдық адамды өз ұлтынан азаматтыққа теңестіріп қабылдайды. Ұлттық мемлекет мынадай құқықтық институттар арқылы сайлаулар, референдум, ашық қоғамдық пікірталас және тағы басқа арқылы ұлттың еркін білдіреді. Азаматтарды ортақ құндылықтарға және мәдениетке бейімділігі, ұлттың саяси өміріне белсене араласу, тең саяси мәртебе біріктіреді. Ал этникалық ұлтшылдық этносты ұлтпен теңестіреді. Ол бойынша әрбір ұлттың этникалық негізі бар және өзінің назарына табиғатынан мәдени немесе генетикалық болмысқа ие болуы мүмкін. Ұлтты қалыптастыратын органикалық бірліктегі тұлғаларды жасауға арнайды. Этникалық ұлтшылдық өз ұлтына адалдық және берілгендікті, саяси тәуелсіздік, ұлттың мәдени және рухани дамуын насихаттайды. Әсіре ұлтшылдықтың шектен шыққан түрі шовинизм,
нәсілдік, фашизм, нацизм, экстремизмге айналады да, күрделі ішкі немесе мемлекет аралық жанжалдар мен соғыстарға соқтырады. Шовинизм, ксенофобияның бір түрі адамдарды этносына қарай кемсіту, қысым көрсету мақсатында бір этносты өзге этностардан жоғары қою. Қазіргі таңда көптеген мемлекеттерде әсіресе ұлтшылдық әлеуметтік қауіпті жағдай деп танылып, заңмен тыйып салынған. Келесі енді студенттер, біз сіздермен үш топқа бөлініп, Zoom конференциясында топтық тапсырма орындайтын боламыз. Топқа бөлінген кезде топ ішіндегі әлеуметтік өзара әрекеттестікті ұмытпаймыз. Бір-бірлерімізбен тығыз қарым-қатынас жасаймыз. Соның негізінде мәселені шешуге тырысамыз. Топтық тапсырмаға сіздерге 7 минут уақыт беріледі. Сіздердің талқылайтын сұрақтарыңыз. Егер мемлекет теңгерімді ұлттық саясатта қателікке жол берсе, бір этностың мүддесін басқасынан жоғары қойса, немесе ұлтаралық жанжалдың алдын алмаса, этника аралық қатынастар қандай жағдайда болады? Топпен ойланып, мысал келтіріңіздер. Дескриптор мәселені шешу жолдарын анықтайды, этникалық қатынастардың қандайда жағдайда болатынын түсіндіреді, мысал келтіреді. Ойланып, жауап береміз. Орындағаннан кейін осы тапсырманы балдар маған жібереміз. Келесі бізде рефлексия, яғни бүгінгі тапсырмалық сабағымызды аяқтаймыз. Рефлексия деп отырғанымыз кері байланыс, яғни біз сіздермен осы аяқталмаған сөйлемдер арқылы бүгінгі сабақты қорытындылаймыз. Бүгінгі сабақта менің білгенім, маған қызықты болды, осындай мәселе қиындық туғызды, тапсырманы орындағанда менің түсінгенім, мен үйрендім, мен сездім, мен жасай алдым, мені таң қалдырды. Осы туралы барлығын кері байланыс ретінде жазып жіберіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Үйге тапсырма Қазақстан Республикасының ұлттық саясат тұжырымдамасын оқып, астындағы сұрақтарға жауап береміз. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.